Сәлем арна көрермендері, қазақша тілді арнаның дамуына үлес қосып тіркеле кетіңіздер. Сонымен Тоқаевтың 2019 жылға сайлау алдында берген уәделері қаншалықты орындалды? Бірінші, біз мұғалімдердің және дәрігерлердің мәртебесін көтеретін жаңа заңдар қабылдаймыз деді. Негізі басым бөлігі орындалды. Тоқаев педагог мәртебесі туралы заңға 2019 жылы 27 желтоқсанда қол қойып қабылдады. Бірақ елде дәрігерлердің мәртебесі туралы жеке заң жобасы ұсынылған жоқ. Ал 2020 жылы халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекс қабылданды. Бұл кодексте медицина және фармацевтика қызметкерлерінің мәртебесі туралы жазылған тарау бар. Екінші, 2023 жылға дейін еліміздің барлық өңіріндегі студенттік жатақханалар санын 3 есеге көбейтіп, жеке инвестицияларға жатақхана салуға ынталандырамыз деді. Бұл уәдесі орындалмады. Билік 2018 жылы жатақханалар салу жұмысын бастап, 2021 жылға дейін 75 мың орындық жатақхана саламыз деген. Алайда биліктегі Аманат партиясының мәліметінше 2018-2022 жыл арасында 40 мың орындық жатақхана салынған. Ал ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек 16 тамыздағы үкімет отырысында биылғы оқу жылында 89 мың студент жатақханаға мұқтаж деп мәлімдеді. Ал үшінші уәде, шағын және орта бизнес нысандарынан алынатын корпоративті табыс салығы республикалық бюджеттен алынып өңірлерге беріледі. Осылайша өңірлердің бюджеттік базасы ұлғаяды деді. Бұл уәде орындалды. 2020 жылға 1 қаңтардан бастап әр өңірдегі шағын және орта бизнестен түсетін корпоративтік табыс салығы жергілікті бюджетке аударылатын болды. Бұрын республика бюджетіне түсетін. 2020 жылғы Қазақстанның жергілікті бюджеттерінің кірісі 28%-ға немесе 6 триллион теңгеден 7,7 триллион теңгеге дейін өсті. Төртінші, 2021 жылға қарай көлеңкелі экономика деңгейін экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы елдері деңгейіне, яғни 15-17%-ға дейін төмендету. Бұл уәде орындалмады. Қазақстан үкіметінің дерегінше 2021 жылдың аяғында экономикадағы көлеңкелі айналымның деңгейі жалпы ішкі өнімнің 20-23%-на тең болған. Көлеңкелі айналымда жүрген қаржының жартысына жуығы салық пен кеден алымына тиесілі. Қалғаны заңсыз өнім өндіріп, қызмет көрсетіп отырған кәсіпорындарға, қаржы пирамидасына, мұнай ұрлығы, алкоголь өндіру, жалған шот фактура жасау және тағы басқа салаларда айналымда жүр. Келесі уәде, 2022 жылға дейін еліміздегі барлық апатты жағдайдағы және 3 ауысымдағы мектептер мәселесін шешеміз. Бұл уәде орындалмады. Қазақстанда 3 ауысымдағы және апатты мектептер мәселесі әлі күнге дейін шешілмеді. Оқу ағарту министрлігінің дерегінше қазір елде 3 ауысымда оқитын 147 мектеп және апатты жағдайда тұрған 33 мектеп бар. Келесі, менің міндетім әр отандасымыздың жеке табысқа жетуіне және өзінің әл-ауқатын арттыруына жаңа мүмкіндіктер туғызу. Ал бұл уәденің үкімін шығаруды оқырманға қалдырайық. Тоқаев президент сайланғалы 3 жылдан астам уақыт өтті. Есеп комитетінің мәлімдеуінше, ел экономикасының жандануы азаматтардың әл-ауқатының жақсаруына аса әсер етпеді. Комитеттің 2021 жылға республика бюджетіне жүргізілген есебінде азаматтардың кірісі азайып, әлеуметтік трансферт үлесі артқаны айтылады. Кейінгі 3 жылда халық табысының өсу қарқыны 2019 жылғы 6,4%-дан 2021 жылы 2,9%-ға дейін баяулаған айтылады.